Бүгінде Қаратау тауының бөктерінде дүбірлі думан. Көпшілік асыға күткен «Қызғалдақ мұра» халықаралық фестивалінде осындай ерекше көңіл күй болмақ. Фестивальда сіз ұлттық бие сауу жарысын тамашалауға мүмкіндік аласыз. Жүлде қоры 1 миллион теңге. Қаз қатар тізіліп тұрған биелерді сауудан ақ жаулықты аналар мен көктемдей құлпырған қыз келіншектер арасында өткізілетін жарыстың куәсі болыңыз. Сондай ақ қазақтың көне дәстүрі қымыз мұрындық рәсіміне қатысып, бие байлау, қымыз ашыту салттарымен танысып, дәмі тіл үйірер әртүрлі қымыз түрінен ауыз тиіп, дала дәмін татыңыз. Қымыз мұрындық – қазақ үшін айрықша дәстүр, табиғатты қайта түлеткен көктем мерекесі. Бұл мың дертке шипа болатын қымыздан алғаш ауыз тию рәсімі. 2025 жылдың 3 мамырында Талас ауданы, Есей би ауылында, Қаратау тауында өтеді. Толық ақпарат taraztulip.kz сайтында. Олай болса, келіңіздер, көріңіздер, дәстүрімізді бірге ұлықтайық.